АКШ президенті Дональд Трамп Қытай билігінің іс-әрекетіне көңілі толмайтындығын айтып, Пекин коронавирустан қайтыс болған марқұмдардың санын қате айтып отыр деп болжам жасады. Өткен жұма күні Қытайдың билігі эпидемияның орталығы Ухан қаласында COVID-19-дан қайтыс болған марқұмдардың саны ертеректе хабарланғанға қарағанда екі есе көп деп мәлімдеме жасады. Енді ресми дерек бойынша қайтыс болған науқастардың саны 4600-ден асып жығылады. Бұл алып ел, олар үлкен мәселемен бетпе-бет кездесті. Оларда өлім-жітім жағдайы көп болуы мүмкін. Бүгін олардың цифрларын көбейгендігін көрдім. Бұл тек қана Ухан қаласындағы жағдай. Епи орталықтан өзге өңірлердегі жағдайды ешкім ашып айтып жатқан жоқ. Дональд Трамп, егер коронавирус пандемиясына Қытай Халық Республикасының нақты іс-әрекеті түрткі болса, Қытайдың билігі оның нәтижесімен бетпе-бет келетіндігін де атап өтті. Ол ертеректе Қытайда қауіпті вирус туралы кеш хабарлады деп айыптаған болатын. Менің бұған көңілім толмайды. Мен бұны оларға айттым. Сауалды бұрында шешуге болатын еді. Олар бұл туралы біліп, бірақ бізді елге кіргізбеді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымында кіргізбегені есімізде. Міне сол себепті аталмыш ұйымның өзге позицияны ұстанған қалар едім. Олардың қабылдаған шешімі әлсіз болды. Олар өзге елдерге қарағанда Қытайға сеніп, бірақ не болып жатқанын хабарламады. Менің Қытайға көңілім толмайды. АКШ-та коронавирусты жұқтырған науқастардың саны 764 мыңнан асып жығылады. Осы дерттен қайтыс болғандардың саны 40 мыңға. Осы дерттен қайтыс болғандардың саны 40 мыңға жуықтайды. Канаданың жаңа Шотландия атты провинциясында атыстың кесірінен 16 адам зардап шекті. Марқұмдардың арасында полиция қызметкері де бар. Ол 23 жыл бойы құқық қорғау саласында жұмыс жасапты. Оның артында екі баласы қалды. Әйел адам қылмыскерді қолға түсіру кезінде өмірімен қоштасқан. Оғашқан азамат жартай полиция қызметкердің киімін киіп алып, полиция көлігі сияқты боялған көлікпен діттеген жеріне барған. Атыс туралы бірінші хабарлама Порт-а-Пик қаласының жағалауынан келіп түскен оқ тыңдаусы тұрғын үйлердің бірінен шыққан кейін ер адам тағы да бірнеше жерде оқ ашқан. Тәртіп сақшылары қылмыскерлерді 12 сағат бойы қолға түсірмек болған. Олар жергілікті тұрғындарға үйлерінен шықпауды сұрапты. Біздер тұрғындардың қауіпсіздігін басты назарға ұстадық. Күдіктіні іздестіру шарасы таңертең аяқталды. Біздер оны таңда таптық. Мен оның қаза тапқандығын растай аламын. Оқ ашқан азамат 51 жастағы тіс дәрігері Габриэль Вортман екені анықталды. Ол полиция қызметкері болып, ешқашан жұмыс жасамаған. Алдын ала болжамдарға сәйкес, Вортман зардап шеккен жандардың басым көпшілігін танымаған. Бүгін көптеген отбасы қара жамылып отыр, оларға қолдау керек. Бұл оқиға күліп провинцияға таралды. Жаңа Шотландияның тұрғындары секілді, біздер қиын кезеңде бір-бірімізді қолдаумен ерекшеленеміз. Канада үшін бұл оқиға заманауи тарихтағы ең адам шығыны көп болған қанды қырған ретінде тарихта қалып отыр. Бұл елде АКШ-қа қарағанда қаруды сатып алу ісі қиынға соғады. Бұл елде АКШ-қа қарағанда қаруды сатып алу қиын. Испанияда коронавирустың кесірінен өлім-жітім төмендеуде. Қаза тапқан марқұмдардың саны осы айдағы ең кішкентай көрсеткішті көрсетіп отыр. Өткен жексенбіде 410 адам аурудан көз жұмса, сенбіде 565 адам қайтыс болыпты. Мұндай деректер 22 наурызда соңғы рет тіркелген екен. Ал 2 сәуірде қаза тапқан жандардың саны 950-ді құрады. Жалпы елдің аумағында COVID-19 кесірінен 20 мың адам қайтыс болды. Кешеден бері 2695 адам ауруын жеңді. Өткен жолмен салыстырғанда 3.7%-ға көп. Біздер өлімнің азайып бара жатқандығын айтқымыз келеді. Испанияда төтенше жағдай режимі 9 мамырға дейін жалғасады. Алайда карантин талаптарын біраз осалдатпақ. Мәселен, ата-аналарға балалармен бірге көшеде серуендеуіне рұқсат беріледі. Италияда карантиннің 17-ші аптасы басталды. Римде полиция қызметкерлері жүргізушілер мен жаяу жүргіншілердің құжаттарын тексеруде. Неапольдің жергілікті тұрғындары жағалау маңына барып күнге қыздыруы үшін серуендеуде. Ал елдің солтүстігінде фермалар мен жүзім бақтарында жұмыс қызып тұр. Сенбі күні Италияда коронавирустан қайтыс болған
482 жағдай тіркелген, бұл 12 сәуірден бастап ең аз көрсеткіш. Ал Франция болса карантин талаптарын 11 мамырдан бастап біртіндеп азайту үшін дайындық жұмыстарын бастап кеткен. Алайда кейбір шаралар өз күшінде қалмақ. Ережелердің қатарында әлеуметтік арақашықтық, жылдам тестілеу мен қоғамдық көлікте міндетті түрде бетперде кию бар. Жалпы елдің аумағында коронавирустан қайтыс болған марқұмдардың саны 20 мыңға жуықтайды. Бұл әлемдегі ең үлкен 4-ші көрсеткіш болып отыр. Ал Ұлыбританияның билігі елдің аумағында өлім-жітім эпидемиясы өзінің шарықтау шегіне жетті деп айтау ерте деп отыр. Алайда жағдай біраз жақсарғанға ұқсайды. Соңғы деректерге қарағанда Британияның ауруханаларында COVID-19-дан қайтыс болған марқұмдардың саны 16 мыңға жуықтайды. Жексенбі күні 596 өлім тіркеліпті. Бұл соңғы 2 аптадағы ең аз көрсеткіш. Гонконгтың полициясы заңсыз бұқаралық жиын өткізді деп 15 белсендіні қамауға алды. Бұл Гонконгтағы өткен жылы наразылық шарасы болған демократиялық қозғалыстан кейінгі ең үлкен наразылық шара болып отыр. Қамауға алынған жандардың арасында продемократиялық қозғалыстың мүшелері, ауқатты публицист Джейми Лайе мен бұрынғы заң шығарушы әрі заңгер Маргарет Ни мен демократиялық партияның негізін қалаған Мартина Ли бар. Сондай-ақ тәртіп сақшылары наразылық шарасына шыққан жастарды көптеп қамауға алыпты. Қазіргі таңда қамауға алынған жандардың бостандыққа жіберіліп жібермеген туралы ақпарат жоқ. Наразылық шарасы өткен жылы даулы экстрадициялау туралы заңға қарсы болуына байланысты тұтанған еді. Қытайдың билігі арнай әкімшілік ауданда осы заңнаманы қолдануды жоспарлап отыр. Наразылық шарасына шыққан жандар Пекиннен Гонконгтың ішкі шаруасына араласпауды сұрай, кейін олар өңірге толыққанды демократия беруді және Гонконгтың полициясы шектен тыс күш көрсеткен жағдайларды тергеуді талап еткенді. Полиция қызметкерлері демонстрацияны тоқтату үшін 7800 адамды қамауға алды. Олар да заңсыз наразылық шарасына шықты деп айыптаған болатын. Мұндай айыптаудың кесірінен 10 жыл бас бостандығынан айырылуға болады. Соңғы жұмада Гонконгта коронавирус пандемиясына байланысты наразылық шарасы ұйымдастырылмаған атап өткен жөн. Кейбір сарапшылардың пікірінше билік өкілдері жағдайды пайдаланып азаматтарды тұтқындауға кіріскен. Бельгияның урологы Антуан Сассен коронавирусты жеңген адам. 28 жастағы науқастың жағдайы қиындаған кезде оның өкпесін жасанды тыныстандырып жансақтау бөліміне жатқызған. Антуан интенсивті терапия бөлімінде 3 аптада ем алады. Қазір ол бастан кешкен жағдайын былай деп еске алады. Қаза тапқан марқұмдардың туыстарын көріп, өзімнің соңымды көрдім. Мен өліп қалып, оянбайын ба деп ойлағанмын. Мен оятқан кезде, достарымның жүзін көрген кезде қатты қуандым. Олар менің оянғанымды айтып жатты. Мен сол кезде өмірге оралғанымды білдім. Бельгияда коронавирусты 38 мыңнан астам адам жұқтырған, 5600 адам сырқаттан көз жұмып, 9 мыңы ауруынан айығыпты. Антуанның дәрігерлері оны қошеметпен шығарып салуда. Ер адамды ауруханадан зайыбы алып кетуге келіпті. Ол жұқпалы емес, бірақ бетперде киіп үйден шықпайтын болады. Вот суппор, вот симпати. Кубалық триатлоншы Лесли Амант өзін белбеуімен байлап кішкентай бассейнге сүңгуде. Бұл жүзу сабағына қатысқан сезім сыйлайды. Қыз бала Токиодағы олимпиаданың іріктеуіне дайындалу үшін жаттықтырушысымен бірігіп осы тренажерді ойлап тапқан. Карантин уақытында барлық спорт залдар жабық болғандықтан тапқырлық танытуға тура келеді. Коронавирус кесірінен үйде жаттығуға мәжбүрмін. Бізге үй бассейні, велотренажер ойлап табуға тура келді. Триатлон – бұл мультиспорттық сайыс, оған жүзу, веложарыс және жүгіру кіреді. Жаттығуды жалғастыру маңызды, себебі халықаралық шаралар қашан басталатыны белгісіз. Дайын болып, еліңнің намысын қорғау қажет. Лесли күн сайын таңғы 5-те оянып, таңғы 6-да ерекше тренажерлар тұрған үйдің төбесіне мінеді. Оның жаттығуын әрдайым жаттықтырушысы бақылайды.
Калифорниядағы Анахайм қаласының автотұрағы аралға ұқсамаса да Элисон мен Серхио үшін жұмақтағы аралдай болды. Ғашықтар неке туралы көліктерін алып, бірден той тойлау үшін Гавайи аралдарына ұшуды жоспарлаған. Калифорнияға карантин енгізілген соң барлық жоспар бұзылды. Бізге телефон арқылы хабарласып, неке қию бөлімі жабылатынын және некемізді қиялмайтынымызды айтты. Алайда кейін мемлекеттік мекеме жұмысын жаңғыртты. Салтанатты шаралар хоккей стадионының автотұрағында өткізіледі. Бұл мен Гавайидағы тойым, сондықтан мен қысқа шалбар мен жазғы аяқ киім кидім. Кеу жігітпен қалыңдық өмірлерінің маңызды оқиғасы автотұрақта өтеді деп еш ойламапты. Алайда олар еңселерін түсірмейді, жай ғана жағдайға деген көзқарасты өзгертуде. Дәстүрлі той отырысы да болмайды. Олар автожүргізушілерге арналған жылдам тамақтану мейрамханасына баруды ұйғарған. Әлем бойынша миллиондаған адамдар британдық жаттықтырушы Джо Викстың блогын қарауда. Ол өзін елдің бас дене шынықтыру мұғалімі деп атайды. Оның YouTube каналында 2 миллионнан астам көрермені бар. Демалыстан бөлек әр таң сайын ол Лондондағы пәтерінен 30 минуттық онлайн жаттығу өткізе. Оның жаттығулары барлық жас ерекшеліктеріне сай келеді. Мен балалардың ата-аналарымен бірге жаттығу жасағандарын көрдім, және әдетте бастары бірікпейтін отбасылар таңғы 9-да жиналып көңіл көтереді, сондықтан бұл үлкен жұмыс. Мұндай каналдар Ұлыбританияда ғана емес, әлем бойынша танымалдылыққа ие бола бастаған. Әлемнің басым бөлігі оқшауланып отырған соң ата-аналар балаларымен алаңдарын, ата-аналар балаларын немен алаңдатарын білмейді. Линди Томас Йоркширде екі баласымен оқшауланып отыр. Ол оларға арнап жаңа ойындар ойлап табатта өз каналында өзге аналармен бөліседі. Ол топты үйдегі бақытты сәттер деп атаған. Идея балаларға творчестволық және қызықты тапсырмалар беру арқылы әйелдерге күніне бір сағат демалыс уақытын бөлу. Тапсырмаларын орындап болған соң балалар өз туындыларының суреттерін жүктейді. Сонымен қатар олар пошта арқылы сыйлықтарын жеткізеді. Теңіз биологы Люси Вудл мен Нептун бағдарламасы аясында үнді мұхитының тереңдігін зерттеп жүруі тиіс. Алайда карантинге байланысты экспедиция кейінге шегеріледі. Қазір ол әріптестерімен бірігіп балаларға онлайн сабақ өткізеді. Балалар өз мамандықтары жайлы сөз қозғайтын адамдармен тілдесу арқылы жаңа ақпараттар алады деген үміттемін. Йоркширлық тағыр блогер Меган Браун балалармен билеу үшін перінің киімін киеді. Оның әрекеті кішкентай ханшайымдарға ұнаған секілді. Пасха – Грекиядағы маңызды мереке. Алайда бұлғы жылы гректер аталмыш мерекені туысқандар мен достарының ортасында қарсы алмайтын болды. Дегенмен басты мерекелік ас ұсталған қозы етіні олар әзірледі балкондарында. Біз қозыларға тапсырыс беріп, оларды Корфу аралына жібердік. Сол жақта туысқандарымызбен пасханы тойлаймыз деп ойладық. Алайда коронавирус пайда болып, үйге қамалып қалдық. Дегенмен мерекелік көңіл күйді түсірмейміз. Өкінішке орай жағдайды қабылдауымызға жет, яғни отбасымыз бен үйде отырамыз. Бұл өзімізбен өзгелерді қорғау мақсатында қабылданған шара ғой. Дәстүрге сай барлық пасқы тағамдарын әйелдер жасаса, қозы еттерін үйтумен еркектер айналысады екен. Олар алдын ала малдың етін әзірлеп, келесі күні ғана пісіреді. Қазір Грекияда шіркеу қызметімен басқа да қоғамдық шаралар тоқтатылды. Адамдарға қаладан шығуға болмайды. Гректер туысқандармен ғаламтор арқылы хабарласып, пасқы кезінде солай бірігеді.